Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории увидеть не хотите ли? Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Жер аш! Қандай әдемі көлік! Ой, қойшы, мен әкемдікі одан да күшті. Қойшы, сонда сенің әкеңдікі қандай? Есімде жоқ, бірақ өте әдемі, көркем, қап қара көлік. Мә, саған күшті ғой. Бір күні мені мектепке шейін жеткізіп тастайсың ба? Сәті келгенде көреміз. Егер әкемнің қолы бос болса. Жүр, кеттік. Кел, отыр, мен сені үйге дейін жеткізіп салайын, жүр. Менің анам бөтен адамның көлігіне отыруға рұқсат бермейді. Фу, мынау не деген кір көлігіңіз? Жап жаңа, тап таза. Жүр, жүр, үйге дейін апарып тастаймын сені, жүр. Жоқ, үйіме дейін жаяу бара аламын. Қойыңыз, аға, қазір егер қоймасаңыз, мен полиция шақырамын. Отыр енді, отыр. Жарайды. Салта, көмекке адамдар шақырайын ба? Жоқ, жоқ, керек жоқ. Үйге барған соң өзім хабарласам. Әке, мен сізге қанша рет айттым, көлігіңізбен менің мектебіме келмеңіз деп. Мен сізге уәде бердім ғой, сабақ біткен соң өзім кешікпей ақ үйге келем деп. Енді, қызым ау, енді жолыңды қысқартайын деп, тезірек жеткізейін деп ойладым ғой мен. Ә? Ә, қызым. Қызым, сен енді сен рөлге отыр, мен итеріп жіберейін, е? Қайтадан ба? Мен сізге айттым ғой. Ой, мен не істеймін?